Армыстар Атамекен бизнес арнасында сол жағалау бағдарламасы сіздермен бірге болатын әдеттегідей мен Айжан Ілиясқызы. Бүгін біз алдағы сайлау науқаны және парламент мәслихат сайлауына дайындық қалай жүргізіліп жатыр. Парламент алдағы уақытта нығая түсе ме жұмысы, саяси жүйені өзгерту мүмкін бола ма, жоқ па деген сұрақтарға жауап алмақпыз. Ол үшін студиямызға келген және скайп байланысқа шыққан мамандарымыз бар, ендеше таныс болыңыздар. Ғазиз Құлахметов, парламенті мәжілісінің 7-ші шақырымдағы депутаты, амансыз ба, намызға қош келдіңіз. Және Назгүл Мағжан, Астана қаласы мәслихатының 7-ші шақырым депутаты, амансыз ба, қош келдіңіз. Сондай-ақ скайп байланыста Нұрболат Нышанбаев, халықаралық қатынастар, ішкі саясат бойынша сарапшы, PhD доктор, амансыз ба? Расында бізде қазір бір үлкен саяси науқан келе жатыр десек болады, иә? Дайындық басталып кетті. Бір адамдар оны білет, біреулері білмейді. Біреулері қолдап жатыр, біреулері даттап жатыр. Тіпті мына қазір партиялар арасында бір жарыс басталып кеткен сияқты болып көрініп тұр сырт көзге. Белсенді депутаттар партиялардан шығып кетіп жатыр. Соның бірі Ғазиз Мырза өзіңіз. Сізді мен мысалы біздің бағдарламаға келіп, шындықты ашып болса да айтатын депутат ретінде танып білем. Не себепті сіз, ең бірінші осы сауал болсын, халық партиясынан шығып кеттіңіз? Енді халық партиясынан кеткен негізгі себебім, партия бұл ең алдымен мүддесі бір адамдардың басы біріккен саяси әлеуметті өзге де халыққа қажетті дүниелерді іске асыратын саяси ұйым деп қабылдау керек. Мен 7-ші шақырылымның сайлау алды науқаны партия коммунистікте халықтық трансформациялаған кезде келген адамын. Аллаға шүкір, бір екі жылда жақсы жұмыстарды атқардық деп есептеймін. Бірақ партияның төрағасы ауысқан сәттен бастап, мен өзім мысалы біраз көп жағдайда ол кісінің басшының және маңайына топтанған жаңа адамдардың өзіміздің ішкі адами құндылықтардың, саяси құндылықтардың арасындағы алшақтықтың бар екенін байқадым. Одан кейін ішкі мәселелерді талқылау барысында бір сыңар жақты, бір жақты позицияны сақтауға тырысатын, сынды аса көтер алмайтын, басынан аса көтер алмайтын адамдар ретінде қабылдадым, өкінішке орай. Сондықтан да сол мәселелерді біле тұра, ары қарай ол кісілермен жұмыс істеу мүмкіндігінің жоқтығын сезіп, өзім дербес, тәуелсіз кетуге бел будым. Мен өзімнен партиядан кететін ойымды былтырда айтқан едім. Осы мәселеге қатысты өкінішке қарай партиядан негізін қалаған адамдар да кетіп жатыр. Енді өзінің әр адамның өзінің ішкі себебі бар. Оны әр адамның өзінің жеке басының құқы деп қабылдаған дұрыс деп өзім есептеймін. Бірақ басты мәселе бұл жерде қалай болғанда да саяси көзқарастың келіспеушілігі десе болатын шығар. Бұл енді адами құндылықтардың, азаматтық көзқарастардың сәйкес келмеуіндігінде жатқан өзектілігі бар. Одан кейін партия басшысының халықаралық мәселелер төңірегіндегі менің көзқарасым мен ол кісінің арасындағы алшақтың бар екені бірден айттым. Сондықтан да арамызда бір ұрыс керіс деген дүние болған жоқ. Мен кетем дедім, мезгілімді атқардым, кеттім. Бірақ неге мезгілінде келме, сол уақытта ол кісі келгенде неге кетпеді деген сияқты да әңгімелер бар. Біз айттық, бұл саяси партия, мысалы Ертісбаев Мырзаның меншік партиясы емес, бір. Екіншіден, партияға келген кезде бізді партияға шақырған Ертісбаев Мырза емес, екі. Бұл біз халықтың заң шығару органдағы халықтың өкілдігін атқарғандықтан, біз сол екі ортадағы, халықпен екі ортадағы берген уәделерімізді іске асырып барғаннан кейін, ресми өкілеттігіміз тоқтағаннан кейін кеткен жайымыз ғана бар. Сосын үшіншіден, енді мажоритарлық деп жатырмыз, өзге де саяси конструкция, жалпы адамдардың күнделікті мысалы сайлауға түсуден бөлек, қоғам ішінде азаматтық қоғамдарды жетілдіру маңыздылығын сезіне отырып, мысалы мен өзімнің позициямды бір ұйым төңірегінде емес, жалғыз жұмыс істеп, өзімнің ұтымдылығымды, тиімділігімді жалғыз жүріп арттырудың мүмкіндігі бар екеніне көзім жетті. Сондықтан да дербес кетуге бел шешіп будым. Сізден кейін қанша адам кетті қазір? Енді бұл бізден партиядан кету деген процесс бізге дейін де басталған. Ең алдымен Назгүл ханым бастады, оның Алматыда филиалдың адамдары кетті. Бірақ ендігі мәжілістегі фракция депутаттарының осы күн төртеуі кетті.
4 адам дегеніміз, енді мәжілістегі 4 адамның кетуі, менің ойымша, ол қалай болғанда да бір белгі беретін сияқты. Бірақ дегенмен, осы партиялардың арасында, мысалы, сіз айтып отырған Ертісбаевтың өзі, журналистердің біраз сұрағына жауап бермей, сытылып кетті десе болады. Бұл жерде енді ол арасында өзінің жеке бір позициясын қатарластарына, былайша айтқанда, міндеттеу арқылы жүзеге асыруды қалай ма, жоқ әлде бұл жерде басқа бір саяси астар жатыр ма? Енді мен оқысының жана жеке басына өткім келмейді, әңгімесін айтқым келмейді. Менің түсінігімде енді не болса да сайлау шешеді деп өзім есептеймін, бірақ алдағы сол қанатты жауап келген, социал-демократиялық көзқарастағы, солшыл көзқарастағы блокты жауап келген Қазақстан халық партиясының алдағы 8 шақырымның нәтижесі бойынша мүмкіндігі өте аз деп бағалар едім. Партиялық тізім бойынша өте аз. Сондықтан да тіпті осы босап қалатын орынға талас ауыл партиясы, байтақ партиясы, республика сияқты партиялардың ішінде қызу осы солшыл орында алып қалу үшін талас сол бағытта жүреді. Менің түсінігімде Қазақстан халық партиясы бұл Ертісбаев мырзаның қатысып жатқан соңғы сайлау. Назгүл ханым, сіз қалай ойлайсыз? Енді партиядан шығып кеттіңіз. Бұл партияның алдағы болашағы қалай болады? Енді болашағын болжауға менің ондай біліктілігім жетеді деп айтпай, бірақ бұл енді заңды үрдіс қой, кімнің алға шығып, кімнің кейін қалатыны енді алдағы уақыт көрсетеді деп ойлаймын. Бірақ мені бір қуантарлық жайт, жалпы қоғамдық белсенділік қазірдің өзінде өте жаңағы жоғары деңгейде. Мысалы, мен есімде 2019 жылы одан ары сайлауалды кампаниялардың алдында, науқанның алдында жалпы халықтың арасында сайлауға деген осыншама қызығушылық бірінші рет. Сондықтан мен ойлаймын, бұл қаншалықты адам көп қатысса сайлауға, соншалықты түсіп жатқан партияларға да, бір мандаттық округпен түсіп жатқандарға да өте қиын болады. Сондықтан алдағы енді бір-екі айдың ішінде біз 19 наурыз күні кім алға шығып, кім кейін қалатынын көре жатармыз. Нұрболат мырза, сіз қалай ойлайсыз? Бұл жерде енді халықтың назарын аударту үшін істеліп жатқан жағдай емес пе? Жалпы ішкі саясат осы партиялардың тізімінің өзгеруімен мықты бола түсе ме? Жалпы сайлау, саяси жүйені өзгерте ала ма? Қалай ойлайсыз? Жақсы. Қазіргі таңда алда келе жатқан кезектен тыс парламент сайлауы мен ойымша тәуелсіздік алғалы бері болған сайлаулардан бірнеше нұсқалар бойынша, бірнеше салалар бойынша ерекше өтеді. Оның бірден бірі соңғы жылдары бізде екі партиямыз қосылды, яғни партия саны ұлғаюда, екінші мажоритарлық жүйенің қайта келуі. Бұл тұрғыдан алғанда мен ойымша тек қана қазір қаңтар оқиғасынан кейін бізде сайлау жүйесі парламентарий жаңа құрылыммен жұмыс жасау керек. Сондықтан бұл тек қана сайлаудың парламент жүйесінің қайта өзгеру емес, тұтас мемлекеттік басқару аппаратының бір жаңа форматқа енуі ретінде түсінуім келеді. Бұл біріншіден. Екіншіден бізде қазір өз өзін ұсынатын азаматтар сайлауға тіркелуге, кандидаттар жүруге. Негіз әлем тарихын алып қарайтын болсақ, Еуропада басқа елдерде жас саясаткерлер, өзін көрсете алатын саясаткерлер партия арқылы парламентке баруға мүмкіндігі болмағанда халықтың тікелей қолдауы арқылы өз өзін қолданып осылай үлкен орындарға келген. Сондықтан бұл менің ойымша елімізде осы партияның ішкі саясатынан шыға алмай жүрген кейбір азаматтарға, кейбір сондай бір харизмалы іскер азаматтарға жеке өзін көрсете алуға үлкен мүмкіндік береді деп ойлаймын. Себебі партия деген бұл жабық саяси институт емес, бұл ашық бағдарламаға негізделген халықтың бір идеялас азаматтардың ортақ ұйымы болу керек, саяси ұйымы. Сондықтан біз бұл жағдайда 30% мандатты жеке өз ұсынған азаматтарға беруіміз бұл парламент жұмысының әрмен қарай ілгерлеуіне қандай да бір дағдыда ықпал етеді деп ойлаймын. Ғазиз мырза, сіз жаңа өз ойыңызды қоспақ болдыңыз? Мен негізгі мәселе, біз енді жаңа мажоритарқа қатысты айтып жатырмыз. Партиядан кеткен Ерлан Смайылов деген әріптесім бар. Жалпы енді соңғы мезгілде байқалмаған бір тың тенденцияның бірі тәуелсіз кәсіподақтар конфедерациясы, әсіресе кеншілер құрамынан жалпы өзі конфедерацияларды біріктіретін миллионға тарта мүшесі бар ұйым бір депутаттың артына еріп партиямен меморандумды үзу деген дүние болған емес.
Ол кісілер Смайлов Мырзаны қолдап, өз болған партиясына болмаса жаңағы бір мандатты округпен түсетін болған жағдайда қолдауға дайын екендігін білдіріп жатыр. Бұл да біздің бір сайлау ішінде жалпы саяси мәдениеттің қалыптасып жеткенінің бір тың көрінісі. Ондай дүниелерді біз енді айтқан кезде бір эмоционал түрде бір партия тікелей басшысына қатысты өкпеленішімізді айтудан аулақпыз. Бұл енді бәрібір бәріміз де үлкен адамдарымыз, жасымыз үлкен, өзіміздің бір көзқарасымыз бірде тоқайласатын, бірде бірікпей жататын жағдайлар. Ол мәдениет, адамдардың саяси партияға кіруі, бір партиядан екінші партияға өтуі деген сияқты дүниелер ұдайы түрде жүріп жататын бір үздіксіз процесс. Адамдар белгілі бір межеде өзінің әгі ортасының қажеттілігіне, болмаса сайлаушылардың қажеттілік сұранысына қарай бір партиядан екінші партияға өзгеріп жатса, жақсы өтіп жатса, оның ешқандай қиянаты жоқ деп мен өз басым солай түсінем. Бірақ мүмкіндігінше біз айтып жатқан мәселе дербес, өзінің жеке позициясы бар, адамдарды алып шығу мүмкіндігі бар. Сайлауға жаңа біз айтып жатырмыз ғой, біз соңғы жүргізген стратегия деген қоғамдық қордың жүргізген соңғы тексеру бойынша адамдар әлі де мажоритарлық жүйенің не екенін түсінбей жатқан жайы бар. Гүлмира Елеуованың жүргізген зерттеулер бойынша әлеуметтік. Одан кейін біз жерде айтып жатқан дауыс беру кезеңінде ұйымдастыру шараларының сәл пәл жүйесіздігі деген мәселе. Қалалық жерлерде сайлау бюллетендерінің 4 болуы, аудандық, облыстық жерлерде мысалы бюллетен санының 5 болуы сәл адамдарды шатастырып жатқан жай бар. Енді жарайды, мажоритарка бойынша сіз бөлек дауыс бересіз, партиялық тізім бойынша мәжіліске бөлек дауыс бересіз, мәслихатқа бөлек бересіз, тәуелсіз кандидатқа бөлек бересіз, аудандық кандидаттарыңыз болса оған тағы бөлек бересіз. Сонда адамдардың алған ақпараттың жоқтығынан кімге не мақсатпен беріп жатқанда түсінбей жатқан, шатастырып жатқан жайы да бар. Біз енді ақпараттың аздығы әлі де осы мәселелердің түбегейлі дұрыс шешілмей жатқандығы деп есептеуіміз керек. Біз енді айтып жатырмыз, сайлау мәдениеті қалай қалыптасады. Менің түсінігімде біз енді жаңа Қазақстан, бір екінші республика деген сияқты үлкен ұғымдарды айтып жатырмыз. Адамдардың азаматтық ортаның белсенді болуына күш салғымыз келеді. Бірақ бізде жыл сайын 100-150 мың адам саяси электоралды науқанға кіріп жатады, 18 жасқа толған адамдар. Сәйкесінше олардың қоғамдық құндылықтары қандай, олардың түбінде жатқан интеллектуалдық өзге де қажеттіліктері қандай, оны шынайы түрде зерттеген әлеуметтік зерттеулер жоқ. Әлеуметтік зерттеулерді жүргізу бағасы өте қымбат. Пайдаланатын әлеуметтік зерттеуіңізді бірден алу мүмкін емес, мәселен ки. Сондықтан да бізде әлі де сондай құралдардың, саяси технологиялардың, жүргізу құралдарының әлі де дамымай жатқанда, сол біз айтып жатқан сайлаудың көп жағдайда кемшін болуына әлі де себеп болады деп өзім ойлаймын. Негізгі мақсат қалай болса да, әгі сайлаудың қалай өткені емес, дауысын қалай саналатында маңызды деген мәселе бар. Енді шында да көп жағдайда ол әділ бола ма, әділ болмай ма. Мысалы, бір Алматының өзінде осы алдың күні ресми бір мандатты округпен 121 адам үш округ бойынша өз өтініштерін берген. Енді сейледі ғой ішіндегі жаңа салығына. Тәуелсіз ол. Тәуелсіз. Бір мандатты округпен жаңа берген адамдардың саны. Сәйкесінше адамдардың қатысу мүмкіндігі қалай, ол кім болады, не болады, ол мәжіліс пе, мәслихат па, оны оң солын біліп жатқан адамдар жоқ. Ол жалпы енді бір пандораның жәшігін ашқан сияқты, иә, мүмкіндіктер берілді, осы сапырлысып адамдар көп нәрсенің ішінен қазір енді басын ауыртып бір қателіктерге бойлалдыруы мүмкін. Бірақ Алматыны алатын болсақ, мәселен кей, Алматыда өзі саяси белсенділік деген о баста жоқ. Сайлау жексенбі күні түсіп жатыр. Мысалы, наурыздың 19-ы. Наурыздың қарсаңында Алматының 70-80% сайлауға бармайды деп мен өз басым есептеймін. Көбі жаңағы тауына кетеді, демалысына кетеді, басқасы. Жалпы адамдардың сайлауға деген ырық ниеті де сәл пәл сейіліп бара жатыр. Біз енді көп өзгерістерді бір үмітпен қадағалап отырмыз. Біз үмітімізді үзген жоқпыз. Бірақ шынайы әділетті сайлауды өткізу қазіргі билікке, жалпы қазіргі емес, жалпы билікке қажет. Не үшін? Адамдардың шынайы қоғамдағы градусын өлшеу үшін қажет болып тұр. Біз айтып жатырмыз, жарайды, мәжіліс пен мәслихатыңыз жасақтап алдық, заң шығарушы органдарды қалыптастыра білдіңіз. Жаңағы мықты президент, ықпалды парламент, естуші үкімет дейміз. Бізде естуші үкімет пен ықпалды парламенттің біз айтып жатқан мәртебесі осы ретте қаншалықты және қашан өседі деген мәселе сәл пәл көп сұрақ туып жатқан жай бар. Бізде мықты президент институты
күшейе берет менің түсінігімде. Амна екеуін жеткізу үшін не керек? Бізге бір емес, әлі бір екі үш электоралдық кезеңнен өтіп алуымыз керек. Одан кейін енді жасыратын жоқ, ішкі сыртқы геосаяси жағдайымыз бар, экономикалық жағдайларымыз бар. Осы сегінші, енді менде жаңа болжаудан аулақпын, бірақ негізгі көріністері, бұл алдағы 8 шақырылым парламенттің де мерзімі ұзақ болмайтынығына негізгі бір көріністері сипаттар бар. Сондықтан да әлі де әгі біз адамдарды бір 2-3 электоралды науқаннан өткізіп алып барып қана адамдардың ой санасын ояту деген дүниені, егер алдымызға қойған мақсат сол болатын болса, егер ондай мақсат тұрмаса, онда осы жүйемен кете береміз. Бірақ расында да бұл институционалды қажеттілік, дауыс беру адамдардың азаматты өзінің жаңа принциптерін, негізгі құқықтарын жүзеге асыру өте маңызды, саяси ортаға жаңа адамдардың келуі өте маңызды, проблемаларында түр-түрі негізгі бөлігі қалыптасса да, бірақ жаңадан келетін дүниелер жаңарып жатыр. Бізде мысалы аға Эрик Фром деген немістің бір қазір бір ойшылы бар, сол кісінің бір ойы бар да, адамның миы жалпы 21-ші ғасырда өмір сүріп жататынына техникалық өзгерістердің, динамиканың жаңағы өзгеру бағытын түсінеді. Бірақ адамның рухани ішкі өмірі әлі де тас дәуірінде қалып кеткен. Сондықтан да сол дүниелердің, мысалы біз әгі сезімдер мен ақылдың контрастын алып отырған болсақ, сол дәрежеде мысалы біз саяси процестердің әлі де болса, әйтеуір бір орында тоқтамаған маңызды болып тұр ғой біз үшін қазір. Ғазиз мырза, енді я сіздің бұл пікіріңізбен келісемін. Жалпы бұл жерде тағы бір айта кететін мәселе, ең басты ол халықтың сенімі, иә. Әсіресе мына алматылықтардың кез келген саяси науқанда белсенділігі өте төмен екенін байқаймыз. Бұл жерде Назгүл ханым, сіз не себепті ойлайсыз? Мен ойлаймын, Айжан ханым бадам сөзінің басында да айтып кеттім ғой. Жалпы енді ауыз күйген, жаңағы өрлеп шет демекші, осыған дейін өзгерістерге көзі жетпеген халық әлі де үміті жаңағы өте төмен. Әр бізге қатысты жаңа, әр халыққа, әр жаңа отандасымыздың ойы бойынша, мен бұл саясатқа, мен бұл мемлекеттің ары қарай дамуына, мен жаңағы бұл саяси жүйенің өзгеруіне қалай әсер ете аламын деген сұрақ әлі күнге дейін туындайды. Сондықтан осы сұрақтарға жауап беретін бізде түсіндірме жұмыстары өте нашар жүріп жатыр. Мысалы, көбінесе жаңа сіздерге де келе жатып ақтарып ақпаратты қарасам, әлеуметтік желі болсын, бұқаралық ақпарат құралдары таратып жатқан сайлауға қатысу керек, осындай адам түсет, осындай жаңа межемен түсет, осындай саяси партиялар түсет дейді. Бірақ мысалы Қатардағы сайлау берушіге бұл сайлау не береді? Сен келмесе не болады? Сен келсең қандай өзгерістерге ие боласың? Және бұл сайлаудан кейін, мысалы енді 2000 біздің президентіміз жаңа саяси реформалар жариялағаннан кейін, бұл сол саяси реформалардың аясында жасалып жатқан сайлау үрдісі ғой. Бірақ бұл әр жаңа отандасымыздың қандай құқығы бар, ол ешқай жерде бұл ашық, кәдімгі жариялы түрде айтылмағанына көзім жетіп отыр. Өйткені мен мысалы мәслихат депутаты бола тұра халықпен өте жаңа тығыз қарым қатынаста болдым. Оларға өздерінің құқықтары қандай құқығы бар, жалпы депутат деген кім, олардың ойынша стереотипті қалыптасқанды, мен депутатқа барам, ол маған көмек береді. Мәслихат депутаты мен мәжіліс депутатының арасындағы айырмашылықты айыра алмай жүрген халық қаншама. Сондықтан мысалы біздің алдымызға да талай келіп жылап, сендер миллион аласыңдар, сендер жаңа заң дұрыс шығармайсыңдар деген соны түсіндіріп ақ, мен жарты жылым өтіп кетті өз участогімде жүріп. Өйткені халыққа біз кәдімгі көздер ашық қой қазіргі таңда, бірақ кейбір адам мысалы сараптауға, одан терең қарауға мүмкін қабілеті жетпей ма, мүмкін уақыты жетпей ма. Сондықтан қазіргі таңда енді қалай айтсам екен, внеочередной енді кезектен тыс болса да сайлау, бірақ жарты жыл бұрын президентіміз айтып өтті ғой, осындай уақытта ертерек айтылды. Иә, жарты жыл бұрын біз білдік. Неге осы түсіндірме жұмыстары одан әрі ертерек басталмады? Сондай сұрақ менде мысалы. Өйткені қазіргі таңда әлеуметтік желі болсын, қай жерде халықтың жазған пікірінен ақ байқалады. Иә, расында мен де халықпен араласып, көрші қолаймен сөйлескен кезде де байқаймын. Біз мысалы сайлауға көп жаңағы басымдық береміз де, көп назар аударамыз, бірақ кейін сайлау өткеннен кейін ол мандаттарға ие болған депутаттарға, мысалы биыл бірінші рет өзгерістерге сай оны отзыв мандаты дейді, мандатын императив түрде тартып алуға мүмкін.
мүмкіндік бар халықтың. Бірақ ол кейіннен айтылмайды. Өткені ол ешкімге. Енді билікке де мүмкін аса қалай, пайдасы жоқ шығар деп ойлаймын. Сондықтан қазіргі таңда, мысалы, кеше жаңа Ғазиз Мырза айтты, көп адам түсіп жатыр деп. Бір мандатты округпен, иә. Олар сайлау алды компанияларын тек 18-ші ақпан күні бастамақшы. Мен онымен келіспеймін. Егер де сен осы саясатта жүріп, жалпы қоғамды өзгертем деген ниетің бола тұра, сайлау алды кампанияны сен күнделікті жұмыс істеп жүрген нәтижеңді одан әрі ерте көрсетуің қажет. Ал мысалы ертең 18-ші күні біз кеше қарадым Астана қаласы бойынша. Енді естиміз ғой кім түсіп жатыр. Кімдер екен, не істеді? Бұл жаңағы Ғазиз Мырза екеуміз сөйлесіп отырып айтам. Бір отбасына ие бола алмайтын адамдардың жаңа жалпы қоғамға әсер етем, қоғамның жаңа өмірін жақсартам деген ниетпен барып түспекші де. Енді әр адам өзі қазір көп адам түсіп жатыр ғой, өзіне жауап беру керек. Мысалы мен де биыл сайлауға қатыспаймын, түспеймін, өйткені көп сұраққа әлі де өзімде жауап жоқ. Бұл саяси реформалар қалай жүзеге асады, оның нәтижесі қандай болады, шын мәнінде жарияланған әділетті Қазақстанға біз қашан жетеміз деген сұрақ өте көп туындайды. Және халыққа мен не бере аламын деген. Иә, әрине, біз жеке басымыздың имиджіміз бар, репутациямыз бар, онымен қазіргі таңда мен мысалы басымды тігіп, ай, депутат болсам екен ау деген арман қуып барғым келмеді. Енді мен осы ретте айтатын жаңағы негізгі мәселе, екі мәселе. Расында адамдар атқарушы органның, заң шығарушы органның, президенттен, жалпы биліктен кімнің кім екенін ажырата білмейді өкінішке қарай. Басым көпшілігі. Ол бір, оны ажырату үшін міндетті түрде ақпараттандыру керек, адамдарға түсіндіру керек. Ол дүниелерді жүзеге асыру үшін адамдардың әлеуметтік тұрмысы жақсы болу керек. Біз әлі де сол мәселені жүзеге асыру мүмкіндігіне ие бола алмай отырған жайымыз бар. Екінші мәселе адамдардың қаптап келуі. Міндетті түрде біз бәсекелестік жолмен саннан сапаға өтетін мезгіл болады. Менің түсінігімде әділетті Қазақстан дейміз, басқа да мысалы институционалды, біз билік институттарына деген адамдардың сенімін нығайтпай, ойлай білетін жаңа өзінің әгі бүгінгі ертеңгі жүрістерін, жүрістұрыстарын есептей білетін адам, мысалы менің де келесі 8 шақырымға түспеуіме себеп болған мәселе осы. Барған күннің өзінде елшіндегі әлеуметтік экономикалық жағдай ұшығатын болса, адамдарға не деп жұбатып, не деп уәде беру мүмкіндігім бар. Оның үстіне мажоритарлық жолмен келетін болсам, бір адамның бәрібір де көп нәрсені шешу мүмкіндігі жоқ. Сайлаудан өтіп мажоритарлық жолмен келген адамдар бәрібір партия тізімімен өткен партиялардың біреуін таңдап солармен бірге жұмыс істеу керек, иә? Бірге жұмыс істеуге әрекет істей білу керек. Енді көп адамдар эмоционалды тұрғыдан көп сөйлейтін, көп айғайлайтын, айғай шуы көп, бірақ істеген істің нәтижесі жоқ адамдарға ғана жақын болып кеткен жайы бар, өкінішке орай. Бірақ енді менің бір әріптесім Қазыбек Иса айтқандай, адамда депутаттың төрт түрі бар деп, әлгі сөйлей білетін, істей білетін, сөйлей білетін, істей білмейтін, жаңағы болмаса істей білетін, бірақ сөйлей білмейтін, не істемейтін де, не сөйлемейтін де адамдар бар. Рас, ондайлар бар, мысалы қалмай кеткендер өз қаншама. Бірақ десе де енді саяси мәдениетті қалыптастыру бұл эволюциялық жолмен келетін дүние. Біз сол мәселені түсінуіміз керек. Біз айтып жатқан әділетті Қазақстан менің түсінігімде неге екі электоралдық кезең деп жатырмын? Бізде жалпы байқасаңыз қаңтар оқиғасынан кейін партиялық жүйеден тыс билік партиясына қатысты да мысалы адамдардың сын қарарлары ашық айтыла бастады. Адамдардың сенімі бір мысалы кезең болмаса келесі кезеңде билік партиясы расында да былай күш алып қарқын алып адамдардың басым көпшілік дауысын алу мүмкіндігі болатын шығар. Оның мысалы билік партиясына келген билікке келген партияның қолында не болады? Бюджеттік мүмкіндіктер болады, қызметке тағайындау мүмкіндіктер болады, институционалдық мүмкіндіктері кеңейе түскеннен кейін бәрібір ұлттық қордағы дүниеңіз бар. Кез келген проблеманы ақша төгіп, ақшамен сөндіріп отыру мүмкіндігі бар. Бірақ оны пайдаланудың
бір болмаса екі ақ рет мәрте мүмкіндігі ғана бар. Үшінші жолы сіз ол ресурсты пайдаланасыз, пайдаланылмайсыз, бір Құдайдың өзі біледі. Сондықтан да бізге не керек? Бізге жүйелі түрде жаңаша ойлай білетін, сізге үнемі айтып жүрмін ғой, үкімет өзінің әлеуметтік экономикалық дүниеде ойлау парадигмасын өзгерту керек. Адамға шынайы түрде бет бұру керек. Біз өзіміздің кем-кетіктеріміз шынайы түрде мойындай білуіміз керек. Қолымыздан келмеген іс болатын болса, қолымыздан келмеді деп мойындайық. Қол дүниелерді біз қайта жүгіртпей, қазіргі статистиканы өзін жүргізген, әкім болып келген ағаларының біразымен досы әңгімелескен кезде, ресми көрсеткіштерге міндетті түрде бір 10%-20% артық қосып отыру үрдісі де қалыптасқан кездері болған. Сондықтан да ол жалғандықтан, бізді мына жалғандық жарға итерейін деп тұрған кезең болып тұр. Адамдардың келу мүмкіндігі әйтеуір біздің институционалды билік институттары кім келеді, қалай келеді ол екінші мәселе. Бірақ негізгі мәселе біз билік институттарына деген сенімдің құнын арзандатпауымыз керек. Біз өкінішке орай адамдар қазір әкімшілігіңіз де менсінбейді көп жағдайда, мәжілісіңіз де сезіп тұрған ешкім жоқ. Біз тікелей айтылып жатқан сындардың бәрі де осы ретте енді шығуда заңды. Көп жағдайда адамдарда қазір не де болса өз күшіне ғана сеніп жүрген адамдар көп жағдайда. Қазір енді елімізде 7 саяси партия тіркелген ғой. Осы партиялар енді бәсекелестікті арттырып, алдағы уақытта парламенттің жұмысын сапалы ете ала ма? Жалпы халықтың сенімін ерене ала ма? Осы сұрақ. Мен ойлап отырмын осы орайда, иә, Жан ханым. Жаңа қазіргі таңда қандай процесс жүріп жатыр? Әр адамның жеке басының өзінің жолымен жүрген адам бір талай. Мысалы, саяси партияның құрамында болу, қазір мысалы, көп уақыт жағдайларда тиімді пайдалы болмай жатыр. Өткені саяси жаңағы тәртіп бар, өз жеке басын, өз жеке пікірінді айта алмайтын сонда бір жағдайлар шектеулері болады. Иә, туу мүмкін. Шектеулері болады. Сондықтан көп орайда мысалы Ғазиз мырза сияқты, иә, тағы да партия қатарынан шығып жатқан депутаттар, басқа да саяси партиялардың қатарынан шығып жатыр ғой. Олар не партия жаман, не өзім жаман деп бір теріс кері себептермен шығып жатқан жоқ деп ойлаймын. Сондықтан қазіргі таңда біз сайланған депутаттардың осы 19 наурыз күні өздері қазір әлі уақыт барда өздеріне жауап беру. Мен шын мәнде сол жерге барған күнде осы маған сенім артқан халықтың үмітін ақтай алам ба? Мен ол жерде марқа жаңағы қас қабыр үлкен мүйіздері қарағайдай саясаткерлер де барады арасына. Талай жыл мәжілісте отырған да саясаткерлер баруы әбден мүмкін. Соларға жаңа беттеріне қарап отырып, үкімет алдына министр келгенде мен министрге жауап сұрақ қоя алам ба? Ол жаңа халықтың мүддесімен жеткізе алам ба? Халықтың маған деген үмітін ақтай алам ба деген өздеріне сауал бір мәрте болса да сұрақ қойса деймін. Өйткені қазіргі таңда Астана қаласы бойынша тағы да облыстарды естиім ғой, өте көп жаңағы адам түсіп жатыр. Олар міндетті түрде саяси жүйеге ықпал етем, әсер етем десе, міндетті түрде депутат болу міндет емес. Ол өзінің істеп жатқан жұмыс орнында, на расстоянии вытянутой руки дейді ғой, егер де қоғамды өзгертем десен, өз жанды ортаңды қарады. Азаматтық белсенді. Иә, сол мысал, екінің бірі мысал депутат болам деді, бірақ оған жете беретін қабілеті бар ма? Оған жете беретін біліктілігі бар ма? Мен мысал көбінесе айтам, заң шығарушы органға міндет түрде айғалап, жар салып, әлеуметтік желде белсенді екенмін деген азаматтар барғанын қаламай. Өткені заң шығарушы орган ол бүкіл республикамыздың әр отандасымыздың жаңағы болашағына әсер ететін заңдарды шығарады. Сондықтан ол дегенім өте үлкен күрделі сұрақ. Солай ғой Ғазиз мырза. Ал мәслихат депутаты дегеніміз ол жергілікті жерде халықтың тікелей күнделікті, мен мысалы өз округімде түстім де, иә, Үркер деген тұрғын алабында сол жерде тұрам, сол жердің халқын ауасымен жұтып, күнделікті сол халық жүрген жолмен жүріп, күнделікті жаңағы бытовой деді, тұрмыстық кәдімгі сол ауданның жұмысын жаңағы тұрмысын жақсартам деп біраз еңбек еттім, иә. Сол сияқты мәслихат депутаты мен мәжіліс депутатының арасындағы айырмашылықты айыра отырып, қазіргі таңда ақпараттық түсіндірме жұмыстарды күшейтуге әлі де уақыт бар. Енді эволюциялық жолмен дамып келе жатырмыз деді, ол заңдылық. Біз мысалы мемлекетіміздің құрылғанына 30 жыл болды. 30 жыл дегеніміз ол енді бүкіл
гео жаңағы үлкен масштабты алғанда өте қысқа мерзім. Сондықтан бұл жатқан үрдістерге де біз көз қарасымыз дұрыс болу керек. Бұдан шу шығарып, мысалы бір кейбір кезіпеушіліктерден, бұл орайда енді бұқаралық ақпарат құралдарында күші өте орасан зор. Эволюциялық жолда, демократиялық жолға келе жатырмыз деп айтамызда, сондықтан әр адам өзінің жасаған ісіне жауап беруге біз үйренуіміз керек. Енді қазір депутат болды, мандатты қалтама қысып алып, кеудеме қысып алып, қалтама жа, удостоверениемді салып алдым деген азаматтар бір мәрте болса да тоқтап өздері ойланғаны дұрыс. Өйткені ертең бұлардан сұрайтын халық, қайда барасың сен, ертең ауылға барғанда сол ауылына қайтып барасың. Сондықтан сол халықтың бетіне мен дұрыс қарай алам ба, осын маған деген үмітін артқан мен ақтай алам ба деген бір мәрте болса да ойланғандары дұрыс. Назгүл ханым, енді өте жақсы сөздер айтып тұрсыз, иә? Сіз сияқты, мысалы, Ғазиз мырза сияқты партиядан шығып қалған белсенді депутаттар неге бір партия құрып бақсынап көрмеске, мысалы? Ондай ой болды ма? Енді ондай негізі тарихта жоқ дүние. Жалпы мен жаңа айтылған сөзді қолдайым. Мәжілістің сапасы тікелей мәслихаттың депутаттарының сапасына тікелей қатысты. Бізде мәжілістің мәртебесі артық болғаннан кейін адамдардың бәрі сол мәжіліске қарай жүгіреді. Бәрібір адамдарда эволюциялық жол болатын болсақ, ең бастысы қарапайым қысқа жолы өз бағыңызды алдымен мәслихатта сынап көріңіз. Болмаса қоғам белсендісі болуға әрекет істеп көріңіз. Мен ол идея адам өзін жүрген жері құлпырып, жайнап жүретін болатын болса, өзі тұрған мекені, жүрген адамы, ортасы көгеріп жатқан жағдай болатын болса, оларға арасында да адамдарға пайдасы тию мүмкіндігі артығырақ өзгелерге қарағанда. Адамдардың көп жағдайда мәжіліске емес, мәслихатқа, біз енді айтып жатырмыз, біз саяси жүйе, саяси билік, біз институционал дүниелерді өзгертудің негізгі механизмі қайда? Енді 3 жарым мыңға тарта мәслихат депутаттары, мәслихат округтары бар, мәслихатқа өтетін мүмкіндіктері бар адамдардың. Біз енді саяси партияларында негізгі рөлі мәслихаттар арқылы келу керек. Менді қателеспесем, енді кейіннен осы тіркелген 1-2 партиялардың негізгі ішкі әрекеті осы көбірек мүмкіндігінше аймақтардағы мәслихаттарға келу мақсаты. Өйткені кез келген партияның өзінің түбінде жатқан стратегиялық мақсаты болу керек. Сіз 2-3 мақсатқа жұмыс істей алмайсыз. Бір мезетте. Қосайыншы, ұмытпай тұрғанда, жаңа Ғазиз мырзаның сөзіне толық келсем, толық тұрсам, мысалы мен мәслихат депутаты болып жүргенде, мәжіліс депутаттар келіп халықпен кездеседі. Сонда халықпен кездеседі. Мен мына жерде жаңа заворым қисайды, менің ауылым мынандай, мен мына жерде үйім қирап жатыр. Жеке шаруалар. Бір жеке тұрмыстық күнделікті шаруаларды мәжіліс депутаттарына айтып, соған уақыт кетіріп, соған жаңағы үміт артып, мен ол орайда айтам, ол кездесулерге мәслихат депутаттары да болмайды кейде. Ол не дегеніміз, егер де ондай әңгіме мәжіліс депутатының құзыретінде болмауы керек. Ол өте масштабты, заңды жаңа үрдістерге қатысқан азамат, ол жаңа тұрмыстық сұрақтарға араласпауы керек. Ол оның, біз оған жаңағы қаражат, бүкіл жағдайын жасап отырмыз, иә, мысалы мәжіліс депутатына. Ол анда күнделікті бір сақ түйекке араласпауы қажет. Сол орайда ойлайым, мәслихат депутатының жұмысының қандай істегені сол жерде көрінеді. Егер де халық, мысалы, я написал жаңа шағымды мәжіліс депутатына жаздым дейді, ол не деген білдіреді? Ол жаңа саяси үрдістің үзілгені деген білдіреді. Бір жерде жүйе істемейді. Өйткені халық, мысалы, отырмақ қазіргі кезде Назгүл ханым, мысалы, депутаттарды мәслихат мәжіліс депутаттарына айтпағанда тікелей президентке жазатындар да көбейді. Иә, ол не дегеніміз, бүкіл жүйенің дұрыс еместігі. Иә, жүйенің істемегені. Өйткені ол мәслихат депутаты мен алдыма жаңа тұрғыным келсе, мен оған айтпаймын ғой. Жоқ, давай біз мәжіліс депутатына жазайық, давай біз президентке жазайық. Бұл жерде менің пікірімше, енді халық кінәлі емес. Бұл жерде нақты жұмыс істемей тұрған, сол жердегі аудандық болсын, облыстық болсын, мәслихат депутаттарының жұмыс істемей жатқандығы. Сондықтан талапты өте жоғары қою керек. Халықтың қолында өте үлкен инструмент бар. Соны біз ұмытпауымыз керек. Көбінесе бізде қоғамда қалыптасқан қандай стереотип, депутат келді десе, бүкіл халық тон ала қашады. Бір құдайдай көреді. Олай болым керек, болмау керек емес. Иә. Мысалы мен үркерге келгенде ең басында кірсем, мен мәслихат депутат. Да нет, не может быть. Сам пришло, сама пришла деді.
көрдіңіз бе, сенімсіздік, олай болу дұрыс емес, сондықтан халықтың қолындағы өздерінің қандай инструмент бар екенін түсінсе деймін. Бізге берілген уақыт аяқталды, сондықтан енді сұрақ көп негізі, жауапты алғым келіп тұр, бірақ өкінішке орай уақытымыз шектеулі, сондықтан сіздерге алғысым шексіз. Алдағы уақытта енді сіздер сияқты халыққа жаны ашитын адамдар 8-ші де болмаса 9-ші енді парламентте отырады деп үміттенеміз, және алдағы уақытта халықтың мәселесін шешуде де өздеріңіздің белсенділіктеріңізді төмендетпейсіздер деген сенімдемін. Рахмет студиямызға келгендеріңізге. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Сол жағалауда қабылданған кез келген құжат халық игілігіне жұмыс істесін. Амандықты жүдесейік.